Өңірде жасөспірімдермен жасалатын қылмыстар саны азайған. Соған қарамастан, бұл бағыттағы тиісті жұмысты күшейте түсу керек. Осындай тапсырманы облыстық әкімдіктің жандағы құқық бұзушылықтың алдын алу жөніндегі ведомстволық комиссияның отырысында өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов жүктеді. Жиында ең алдымен сөз алған облыстық жергілікті полиция қызметінің бастығы Қанат Айтбаев өткен жылдың қарашасында өңірде өткізілген жасөспірім жедел алдын алу шарасының қорытындысымен таныстырды. 10 күнге созылған республикалық акция барысында кәмелетке толмаған 383 солтүстік қазақстандық ішкі істер органдарына жеткізілген. Олардың көбі түнгі уақытта үлкендерсіз көше кезгені үшін ұсталған. 55-і әкімшілік, ал тағы бір жасөспірім қылмыстық заңбұзушылық жасаған. Кәмелеттік жасқа толмағандарды бейімдеу орталығына 13-17 жас аралығындағы 15 жасөспірім жеткізілді. Олардың 9-ы петропавлдық болса, қалғаны аудандардан келгендер. Көңіл көтеру орындарында түнгі уақытта кәмелеттік жасқа толмағандардың жүруі бойынша да 3 факті тіркелді. Соған орай компьютерлік клубтың әкімгерлері әкімшілік жауапкершілікке тартылып, қожайындарына айыппұл салынды. Бұдан бөлек 21 жасқа толмаған жандарға алкогольдік ішімдіктер сатқаны үшін 15, темекі өнімдерін саудалаған үшін 9 дүкен сатушысы жазаланды. Бір қуантарлығы, жасөспірімдермен жасалатын заңбұзушылықтардың саны азаюда. Десе де жазғы уақыт келе жатыр, сондықтан рейдтік шараларды күшейтіп, жағдайды бақылауда ұстау маңызды. Тағы шара барысында тұрмысы төмен 59 отбасы есепке алынған. Бұл ретте облыс әкімі тәртіп сақшыларына жергілікті атқарушы билік органдарымен тығыз жұмыс жасау керектігін айтты. Работа, которую вы сейчас проводите, это такая узкоспециальная. Әрине, сіздер бұл бағытта жұмыс жүргізіп жатырсыздар. Бірақ осы шаруаны көмекке келек алатын қоғам өкілдері, кәсіпкерлер бірлесіп шешуге тырысу керек. Олар әр отбасына қадағалап, қолдау көрсете алады. Мұндай тәжірибе бар. Сондықтан бұл шаруаға жүйелі түрде кіріскен абзал. Селекторлық режимде байланысқа шыққан Жамбыл және Мағжан Жұмабаев аудандарының басшылары да жасалып жатқан жұмыстар жайын баяндады. Алғашқысында өткен жылы 4000-нан астам әкімшілік заңбұзушылық тіркеліпті. Бұл 2015 жылмен салыстырғанда 3%-ға көп. Оларды анықтау орнатылған бейнекамералар мен рейдтік шаралардың арқасында мүмкін болып отыр. Қылмыстарды анықтау көрсеткіші артып отыр. Бұл жұмыстың дұрыс бағытта жүргізіліп жатқандығын көрсетеді. Оларды ашу көрсеткіші артса да жақсы болар еді. Бұл жұмыс өзге аудандарда да тиісті деңгейде атқарылуы керек. Мағжан Жұмабаев ауданында ішімдікке тойып алып қылмыс жасау көрсеткіші 59, ал көшелерде жасалатын заңбұзушылықтар саны 80%-ға азайған. Мағжан Ахмадин, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.